Биыл Каспий жағалауында еліміздегі екінші порт пайда болмақ. Өткен жылы Маңғыстау облысында құрық парома кемежайының құрылысы басталған еді. Маңызды инвестициялық жоба Европа мен Қытайды жалғайтын жаңа ұлы Жібек жолының бір тармағына айналады деп күтілуде. Қазір Каспий жағалауында аумағы 24 гектарлық паром кешені салынуда. Жерді тегістеу мен жағалауға топырақ төсеу жұмыстары аяқталды. Нысан Ақтаудан 100 шақырым қашықтықта жатыр. Портқа жүктерді жеткізу мақсатында қазір 14 шақырымдық бор жақты Ерсай темір жолда салынуда. Жалпы құрық порты арқылы жылына 4 миллион тонна мұнай газ өнімдері, химиялық тыңайтқыштар, астық пен халық тұтынатын тауарлар тасымалданады. Паром жүкті вагоннан түсірместен бірден кемелерге тиеп ауыстыруға мүмкіндік беретін жаңа технологиямен жұмыс істемек. Бұл тың жоба өңір экономикасының тағы бір тынысын ашады деп күтілуде. Соның арқасында 250 маңғыстаулық жұмыспен де қамтылады. Құрылыс биыл 90-да аяқталады деп жоспарлануда. Сол порт арқылы біз Бакуға тікелей поездар, вагондар тікелей жібере аламыз, қалдай аламыз. Құрықта сол паром терминал ашылсып, Түркиядағы темір жол Бакуға келгенде біз мысалы болашақта тікелей вагондар Қытайдан Түркияға дейін Маңғыстаудың үстімен өте алады. Біз де Европаның Түркияның жүктерді Маңғыстау арқылы транзит болып ар жағында жібере аламыз, Қазақстан, Сібір, Орта Азия мемлекеттерге.